бөгөөдөйдің тақырыбымыз сцепитик функциясы, яғни яшықтардағы әр бөлік яшықтағы жеке-жеке яшықтардағы аппаратты бір яшыққа біріктіру жолдары. Бұл Excel бағдарламасында сцепитик функциясы арқылы немесе формула жазу арқылы жасауға болады. Екі жолы бар. Бірінші жолы сцепитик функциясын қолдану. Сцепитик функциясын қолдану кезінде біз яшыққа қойып, теңдік белгісін басамыз, содан кейін клавиатурадан осы команданың атын тереміз. Міне бізде функцияның аты шықты, функцияның атауына екі рет жылдам шертеміз. Содан кейін бұл жерде жұмыс жасау ыңғайлы болу үшін F6X батырмасын басамыз. Сұхбаттық терезе шығады, сұхбаттық терезеде қажетті ақпараттарды енгіземіз. Осы тапсырмада біз санын өлшем бірлігімен бірге алып шығарамыз. Яғни 216 деп тұр саны. Және ол 216 қандай өлшем бірлікте екенін білу үшін 216 килограмм дегенді экранға шығару керек. Яғни ол үшін не істейміз? Бірінші текст 1 деген жолға 216-ны басамыз. Содан кейін текст 2 деген жолға, егер де біз 1-ден килограммды қойсақ, міне төменде бізде 1-ден шешімі көрсетеді, 216 кг деп тұр, бірақ екі яшықтағы мәтін бірлесіп жазылып кеткен, яғни ортасында бос орын жоқ. Сондықтан осы бос орнын қалдыру үшін текст 2-ге біз тек бос орынды қоямыз. Яғни пробелді басамыз. Міне, біздің курсорымыз жылжыды. Текст 3-ке барып килограммды қоямыз. Сонда егер де мен результатын қарасақ, 216. Ортасында бос орын, содан кейін кілгі сөзі шығып тұр. Осылай сцепит батырмасы арқылы біз бірден шығара аламыз. Егер де біз курсорды бірден тартып қалатын болсақ, барлық әр жол бойынша міне сцепит бағдарламасы орындалады. Функцияның нәтижесін осылай алуымызға болады. Егер де сцепит батырмасын қолданғымыз келмесе, формула арқылы жасауға болады. Формуламен қалай жасаймыз? Ол үшін тағы да қажетті яшыққа біз курсорды қоямыз, теңдік белгісін басамыз. Содан кейін осы жолда формуламен қолдан теру арқылы жасаймыз. Яғни мынау строка формул немесе яшықтың ішінде теруге болады. Біз білеміз, иә, яшықтағы курсордың тұрғаны ол строка формулда бүкіл көрсі көрініп тұрады. Енді бұл жерде қалай жасаймыз? Бірінші қажетті яшыққа ссылка қоямыз. Яғни бізде J2 яшығы. Содан кейін біз әр яшықтарды біріктіру үшін осы Excel бағдарламасында қолданатын біріктіру амалын қолданамыз. Яғни ол осы амперсан түрінде беріледі. Содан кейін осы текстің ортасында бізде бос орын болу керек. Бос орын символ. Сондықтан символды немесе текстік мәтінді білеміз Excel-де. Міндетті түрде тырнақша қалу керек. Сондықтан тырнақшаны ашамыз, пробелді қоямыз, тырнақшаны жабамыз. Енді қайтадан біріктіру амалын жазамыз. Содан кейін қажетті яшыққа басамыз. Яғни қазір біздің формуламызда қалай тұр? Бірінші яшықтағы ақпаратты алады, содан кейін оны бос орынмен біріктіреді, кейін соңынан үшінші яшықтағы амалды енгізеді. Enter бастырмасын басамыз. Егер де бұны да тартатын болсақ, барлық яшықтар бойынша сәйкес сцепит функциясындай амалдарды көреміз. Яғни екеуі де бірдей қызмет атқарады. Қай амал сізге жеңілірек, сол амалды қолдансаңыз болады.